Семейде коммерциялық тұрғын үй құрылысы қарқын алып тұр. Тұрғындар сұранысының артуына сай құрылыс компанияларының жұмысы алға басуда. Десекте құрылыс талаптарын сақтамау заңды белден басатын серіктестіктері де кездеседі. Сонда жергілікті құрылыс компаниясының бірін әкімдік сотқа берді. Бұл жоба 9 қабатты тұрғын үй. Тек әзірге қағазда ғана іске асқан. Жергілікті құрылыс компаниясының жобасын сәулет және қала құрылысы бөлімі қабылдамады. Қаланың бас құрылыс жобасына көрсетілмеген және жер телімі құжатта автотұраққа арналғандықтан құзыретті орган құрылыс жүргізуге рұқсат бермеді. Бірақ соған қарамастан жергілікті компания үй құрылысын былтырғы жылдың қараша айында бастап кеткен. Құрылыс бастағаннан кейін эскизный проектілерін алып келген болатын бізге. Біз оларға құрылысқа рұқсат берген жоқпыз. Өйткені бекітілген план сызба жоспарларымыз болсын нақты. Ол жерде сол бұрынғы бекіткен ПДП-да стоянка болып көрсетіліп тұр. Ол жерге құрылыс бастау үшін бірінші очередь біз план нақты сызба жобаларына өзгеріс пен толықтырулар енгізуіміз керек. Одан кейін ол жерге 9 этаж үй келе ме, 3 этаж үй келе ме, оған расчетін жасау керек проектный инженер, который қаланың жоспарын жасаған. Жанындағы үйлерге күн сәулесін түсетін несін есептерін жасалу керек болатын. Ауданда үй құрылысының басталғанын алғашында Ертышская 17 мекен жайындағы тұрғындар әкімдікке хабарлаған. Зәулім үй салынса өз баспаналары көлеңкеде қалама деген алаңдаушылық білдіріпті. Қаланың бас сәулетшісінің айтуынша тұрғын үйдің 6 қабатты болатыны немесе 9 қабатқа рұқсат етілетіні, әлде мүлде тыйым салынатыны тек бас жоспарды жобалаушы компания есебінен кейін ғана белгілі болады. Январь айының басында 13-де олар келді. Представителер келіп тексеріп, штрафны тарын салды 4 статья бойынша это 316-ның біріншісі бөлімі 319 321 463 статьялар архитектура заңы бойынша бұл штраф без разрешения құрылыс басталған туралы одан кейін сотқа қазіргі таңда олар документін жіберді. Тұрғын үйге рұқсат беріле ме жоқ па деген сұрақтың басы ашық. Сәулет бөлімі Семейдің бас құрылыс жоспарын жасаған Градо фирмасынан жауап күтіп отыр. Ал мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау органы рұқсатсыз құрылыс бастаған жауапкершілігі шектеулі серіктестікті сотқа берді. Құрылыс ережесін бұзған үшін бірнеше айып төлеген компания әзірге Победа көшесіндегі заңсыз құрылысын жалғастыруда. Нұргүл Садықова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.